Алдыңғы сот отырысында, қазір де сіз айтып тұрсыз, иә, біраз жерде мен шок күйінде болдым, сондықтан есімде жоқ деген жауап бердіңіз, дұрыс па? Енді қараңыз, 5 қазан 2024 жылы қорғануға құқығы бар куә, куәдан қосымша жауап алу хаттамасына сәйкес, құрметті сот, ол бізде алтыншы том, 158 парақта. Бізге керекті жері 160 парақтың соңғы сөйлемі және 161 парақтың басында. Сіз ол жерде нақты айтқансыз: бала жерде жатқан болатын және үсті қанған болды, содан бала ішімен жатқан кезде Абзал қолында пышағымен арқа жағынан ұрып жатқанын көрдім деген нақты жауап бергенсіз тергеу кезінде. Осы жауабыңызды қолдайсыз ба? Вы поддерживаете свои эти показания? На тот момент, я же говорю, я не помню, что да как. Я в основном и на русском говорила, и на казахском говорила, и нас туда-сюда водили. Ол кезде нақты есімде жоқ.